Жамбылда жер дауы жаппай наразылыққа жалғасты. Ашу мен ызаның шегіне жеткен халық аттандап шығып күре жолдың бойындағы қақпаға лап қойды. Ардынша арқан салып құлатып айғайға басты. Тұрар Рысқұлов ауданы юбилейні деп аталатын ауылдың жұрты осылайша жерлерін өліспей беріспеуге бел буған. Көтерілген көпшілік ауылға кіреберістегі қақпаға бет алды. Мұндағы мақсаттары ауылдың төлқұжат іспеттес қақпадағы ССС деген жазуды алып тастау. Тұрғындардың айтуынша ол агрохолдинг подгорный серіктестігінің басшысы Султан Сәбит Султанұлы дегенді білдіреді. Көптің көзіне осы жазу күйік боп көрінген. Алты метр алып қақпаны арқамен тартып құлату оңай болғанмен жолды жаба қираған салмағы зіл батпан темірді жиекке шығару ұзаққа созылды. Садығы кетсін! Екі жас келмесін! ССС деп жазылған қақпаны сұлатып салуға сот шешімі себеп екен. Төрт жыл бұрын сотқа беріп, егістік алқабын қайтарып алғандарын айтады. Кейін үш шаруашылыққа бірігіп, игере бастаған. Алайда енді аяқтан тұрып жатқанда бұрынғы басшы жерімізге қайта көз тікті дейді. Яғни агрохолдинг подгорный болып тұрғанда қожайыны 10 мың гектар жерді банкке кепілдікке қойып, миллиондаған қаржы алған көрінеді. Садықы болды, Сәбит Сұлтан. Біз оны көрген жоқпыз ол ақшаны. Алған жоқпыз. Біздің бірдеңемізге жаратылған жоқ ол ақша. Өзі алып, өз басына пайдаланған ақша ғой. Осылайша қайтарымсыз қалған қаржыны алу үшін банкте серіктестік бастығы да 4 жылдан соң жоғары сотқа шағымданады. Ал Сәбит Сұлтанның өзі бұл жерде банктің шағымы орынды деп санайды. Көптің банктен алған қаржыны қалтасына басты дегенді жала дейді. Банк сол бірін шаруашыққа жәрдем берген. Халық сол техниканы алып жұмыс істеген. Халық сонымен жаңағы айлығын алып отырды. Мен істеп отырды ғой. Мен өзім төрт рет қарғылы жасағам. Мен осында қазір Құдай үстімде тұр. Құдай мені ұрсын. Мен соны қазір бір жала бірінсі айтып отырсам. Сол жақтан бір тиын бір нәрсе алса. Оның бәрі қолдары бар, недері бар. Өзін жаптым жала жақтым күйенің құрбаны болдым деген Сәбит ауылдықтарды арнайы топ айдақтап отыр дейді. Егер таратылған серіктестік қайта құрылса, қарызды қайтару қиын шаруа емес дейді. Оны қайтару проблема емес, просто жұмыс істеу керек. Қазір сол жер, сол жер. Кімге істеп жатыр? Мен тағы айтайын, телевизияға айтайын. Ол жер қазір сол екі адамға жұмыс істеп жатыр. Осылайша кәсіпкер таратылған серіктестікті қайта құруға ниетті. Бірақ бұған ауылдықтар түбегейлі қарсы. Төрелігін қайта қарайтын сот шешетін болады. Ал қиратылған қақпаның орнына ауылдың қалталы азаматтары басқасын қоямыз деп отыр. Енді бұл ауыл юбилейні емес, Дінмұхамед Қонаев ауылы болмақ. Қазір тиісті мамандар жұмыс жүргізіп, ауыл ақсақалдары бір ауыздан осы нұсқаға қолдау білдіріпті. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбыл облысы.